Жақсылап тұрып бір ұйықтап алдым. Соған ұйқым әбден қанған сияқты бар ғой. Ема, нормаль болып қалдым ба ұйықтап алып. Так, бүгін чопқа деген де түсінбедім. Айтпақшы, бүгін чоптың туған күні еді ғой. Ема, чопқа не сыйласам болады бүгін? Так, оны барып туған күнімен қазір құттықтап қайтайын. Чоп, соған чоп ошақтай жатқан шығар. Қайда кетті ол? Міне тұр екен ғой. Соған чоп, қалайсың е? Қайырлы таң. Франклин, саған да қайырлы таң. Ояндың ба? Иә, ояндым чоп. Соған чоп, бүгін сен туған күнің ғой, айтпақта құтты болсын туған күнің. Рахмет, Франклин. Маған қандай сыйлық берейін деп жатсың? Білмеймін, чоп, саған қандай сыйлық керек өз бүгін? Сен өзіңнің тілегіңді айтып жібер, тезірек сол кезде мен саған соны сыйлайтын боламын бар ғой. Так, достар, қазір енді бүгін чопқа біз қалай болса да бір сыйлықты сыйлауымыз керек. Чопқа жаңадан үй сыйласам екен, бірақ оның үйі онсыз да жаңа, жақында ғана алған болатынбыз. Так, тамақ ішетін ыдыстар ода жетерлік, ода көп бар ғой. Басқа қандай сыйлық керек мынандай иттерге түсінбедім. Бірақ та чоп менің ең жақын досым, оған қандай сыйлық берсем екен? Мойнына қарғы бауап берсем екен? Так, бірақ та ол да бар, базы жоқ. Так, достар, ендеше чопқа қандай сыйлық сыйласам болады екен? Емайо, қазір енді көрейін. Оған мүмкін жанына дос керек шығар, бірақ та оның достары көшеде де бар. Қазір жақсылап ойлану керек. Асықпай одан барып сұрап қайтайыншы. Мен өзім ойланып таба алмай жатырмын бар ғой. Чоп, саған қандай сыйлық керек бүгін өзі? Саған тезірек айтшы, мен қатты бағанан бері ойланып жатырмын, саған не керек екенін түсінбедім. Тамақтарың бар, бәрі бар, саған не керек екенін білмей жатырмын бар ғой. Тезірек айтып жіберші өзің ойыңды. Франклин, сенің сиқырлы тақтаң бар еді ғой. Так, ана сиқырлы альбомды айтасың ба, шатырдың үстіндегі? Иә. Соған не болды? Сол жерде маған жаңадан мотоцикл ма бірдеңе салып берші. Саған мотоцикл дейсің ба? Саған сонда мотоцикл, көлік сонда керек болып тұр ма? Жоқ, сенің айтуың бойынша. Бұл сенің бірінші тілегің ба? Давай сенің үш тілегіңді орындайтын боламын, жарай ма бүгін? Жарайды, давай ендеше маған мотоцикл салып бер. Жарайды, ендеше жүріп кеттік, екеуміз бірге барып қайтайық мына жерде. Так, енді достар, біз чоп екеуміз қазір оның туған күніне арнайы сыйлықты жасайтын боламыз. Так, ал ендеше кеттік қазір барып мына үйдің үстіндегі сиқырлы сурет дәптеріме чоптың керек мотоциклін салып жіберейін. Өз ойымнан салатын сияқтымын. Қазір мәссаған осы сиқырлы тақтама тағы да бір жақсылап сурет салып жіберейін. Мына жерде мотоцикл керек екен біздің чопқа. Чоп, мәссаған чоп құлап қалды ма не? Менде бәрі жақсы, Франклин, давай маған әдемі бір мотоцикл салып бер, бірақ түсі менің қарғы бауым сияқты жасыл цвет болсын. Чоп, сенің тілегің деген шынымен де мықты тілек екен. Ендеше қазір мен жақсылап тұрып саған осы жерге бір мотоцикл салып жіберейін, содан кейін саған оны сыйға тартатын боламын. Ал достар, бүгін чоп бізде қаншаға келіп жатыр екен өзінен сұрайық. Франклин, сен сонда менің қаншада екенін білмейсің ба не? Мен сенің баяғыдан бері досыңмын ғой. Жарайды, чоп, сені мазаламай ақ қояйын. Ендеше қазір так, мына жерде мен саған бір мотоциклді салуға кірісіп кетейін бар ғой. Ал давайте қазір карандашымды алып алдым. Мынау сиқырлы тақта негізінде бар ғой. Бұда не салсаң соның бәрін шын өмірге шығарып береді. Ал енді қазір чоптың тілегін орындайтын боламыз. Так, ал енді қазір чоптың мотоциклін салып бастайық, достар. Так, осында екі дөңгелек болсын. Осы жерге дейін. Саған енді қазір бұның ішінен тағы да бір домалақ шығарамыз. Осылай чоп деген бізде мотоциклді жақсы көреді екен ғой, сонда достар. Так, мынау ұстайтын жері болады осы жерде. Былайынан қап-қара болсын. Темірі мына жерде ұстайтын. Былайынан сала береміз, достар. Так, мына жерде мынандай артында екі адам отыруға болатын жер болады сияқты қазір бізге. Так, енді былай дөңгелекке бұны жалғастырып қояйық, әйтпесе ол құлап кетуі мүмкін. Енді былай салайық. Мына мотоциклдің артында былай тағы да салып қоямыз. Мынау былай түтіндер шығады бұлар. Осылайынан салып шығамыз. Енді так, мына жерде былай жалғастыру керек қазір бізге. Мінекей осындай мотоцикл болады. Мына жерде бізде моторы, майы бәрі тұратын болады осы жерде. Мына жерде фар болады, екі шетінде сары фарлары бар. Жерде ұстайтын жері, мына жерге айнасын шығарып қояйын осыдан. Так, енді мына жерден бастап былай отыратын жер болады. Мына жерде неше түрлі темірлер қойып қояйық осылай. Айтпақтай, мына алдына бізге былай болашақтардан қорғайтын дөңгелектің темірін жасап қоюымыз керек, достар. Так, енді артына да біреуін салып қояйық. Бұл бізде балшықтардан қорғайтын болады. Так, енді салдық. Бұның түсі жасыл болсын деп айтты ма бізге? Бізде чоп бұл жерде жасыл түсті қалаған сияқты. Ендеше қазір оның тілегін орындайтын боламыз, достар. Чоптың қарғы бауының түсі осындай болған. Енді қазір осындай жасыл болсын. Мына жер
темірін де жасылқылайық. Темірді де жасылқыламыз. Қазір мінекей осылай болады. Отыратын үстін қараға түсетке бойымыз. Қазір де күмінің жер қара, дөңгелектері қара болады. Чөп қатты қуан қалатын болу ғой, қазір осыны көргенде де. Оның әлі тағы да екі тілегі бар. Достар, негізінде бізде не сұрайды екен? Сонда қызық болып тұр. Айнасын бұлай көк түске бойып қойық, достар. Ал мұна мотор шығатынды бұлай сұр түске бойып қойық. Ал ендіше, достар, бізде қазір осы мотоциклді чөпқа қалай шығарып беретінін көрейік. Ал достар, енді көріп жіберейік. Мәссаған ай чөп қара. Ема, мына жерге сенің мотоциклің шыққан ғой. Шынымен де база жоқ. Қараңдар, достар, мен қалай салдым, дәл солай шыққан. Мәссаған. Йо-майо. Ей, чөп мына қара. Жауап жасыл түсті мотоцикл дәл сен қалағандай. Мына қатты күшті екен, е, чөп. Қалай енді саған менің сыйлығым ұнап тұр ма? Рахмет, Франклин. Әдемі екен. Е, давай мен отырып теуіп қайтайын. Сен маған екінші тілегімді орындай бер. Е, сен екінші тілегің қандай, сонда түсінбедім. Е, Франклин, менің үйленгім келеді. Е, чөп. Мәссаған, сен үйленемін дейсің ба? Не, база жоқ. Ендеше сенің қасыңа сенің жұбыңды іздеу керек болды ғой. Е, ендеше маған ұқсайтын құрбы шығарып бер, жарай ма? Е, о май, чөп. Ендеше сен тезірек мына мотоциклді теуіп, қаланы бір тексеріп қайт. Ал сен келем дегенше мен ендеше саған екінші тілегіңді орындап бір құрбыны шығарып қояйын, осы жерге саған ұқсас. Так, достар, ендеше чөптің екінші тілегін орындауға кірісейік қазір. Е, Франклин, кеттім мен ендеше, давай. Так, қазір, достар, мотоциклді отырып бір сынап теуіп қайтайын. Е, о май, бүгін менің туған күнім болғаны қандай жақсы болды бар ғой. Маған қатты ұнап тұр негізінде қазір. Так, енді қазір мен осы жерден түсіп кетейін. Оп, мәссаған. Е, мына деген күшті ғой, шынымен де база жоқ. Маған қатты ұнап тұр. Мәссаған, Франклинге рахмет. Мына сыйлығы деген шынымен де маған ұнады. Ал давайте мен қаланы бір қыдырып қайтайын. Ал Франклин болса маған құрбы шығаратын болады. Франклиннің сиқырлы дәптері деген кәдімгідей күшті бар ғой. Мәссаған. Чөп деген кәдімгідей қаланы қыдыруға кеткен сияқты ғой. Мотоциклін енді жақсылап тұрып сынап алсын бар ғой. Ал мен болсам мына жерде енді тезірек оған мына жерге сурет салып тастайын. Ол үшін мен қазір мына суретімнің бәрін өшіруім керек, достар. Так, давайте тезірек өшіріп тастайын мынаның бәрін. Ал мінекей альбомды жақсылап тазартып алдым. Енді қазір сурет салуға кірісейік, достар. Так, мына жерде біз қазір чөпқа ұқсайтын тағы да бір ит салуымыз керек, достар. Так, мына құлағы. Мына жерге тағы да бір құлағын салайық. Оп, мінекей осылай чөптің құлағы осылай тұрады негізінде. Так, осы жерден былай басын салайын қазір. Оп, мінекей достар, қазір салып жатырмын. Чөптің басы, мына жерде тұмсығы бар былайынан. Оп, енді мына жерде аузы бар былай тұрады. Ал енді чөптің денесін саламыз, достар. Так, осылай салып жіберейік. Мінекей мәссаған чөп деген қазір мынау қалай шығады екен, сол маған қызық болып тұр. Мінекей енді оның қарқы болуы бар мына жерде. Так, енді чөп осындай болған негізінде. Қазір чөп қақсатып салып жатыр, енді білмеймін қазір қалай шығатыны бар ғой. Ол негізі қара, бірақ та оның кейбір жерлерінде қоңыр түстер бар былайынан. Так, осылай біздің оны салып біткен сияқтымыз, енді қазір көрейік оның қалай шығатынын. Ал енді мәссаған салып болған сияқтымын, көрейін. Ема, мәссаған мынандай болып шыққан ба не? Йо-майо, достар, қараңдар, шынымен де бұл чөптің сыңарына ұқсайды. Так, қазір енді чөпті күтейік, қазір мәссаған қатты қуанып қалатын болды ғой шынымен де. Чөп келіп қалды ма өзі? Франклин, салдың ба не? Иә, чөп қара мінекей. Қолымнан келгенше салдым, енді білмеймін, бірақ мынау саған ұнай ма, ұнамай ма. Так, көр мінекей. Франклин, мәссаған мынау менен аумайды ғой, қара. Тек қарғы бауының түсі ғана басқа. Йо-май, саған көп рахмет. Жақсы болды ғой, енді ішім піспайтын болады. Ойнаймын қазір, екеуміздің тойымыз жасайтын боламыз. Мәссаған, чөп, сен кәдімгідей қиялданып кетіпсің ғой мына жерде. Жақсы екен, негізінде бар ғой, екеуің той жасайын деп отырсыңдар ма? Франклин, көп рахмет саған. Мәссаған, ішім піспайтын болды ғой шынымен. Енді көршінің иттерімен ойнамасам да болады. Мәссаған, қазір енді мынаумен танысайын. Бұның атын кім деп қоямыз? Давай оның атын Лили деп қояйық. Лили дейсің ба? Иә, сол атқа лайықты сияқты. Қараш қандай әдемі екен. Иә, мәссаған нәнше оның аты Лили болады, ал менің атым Чөп. Франклин, рахмет саған көп-көп. Ал енді Чөп, саған менің сыйлығым осы жолы қатты ұнаған сияқты ғой. Мәссаған, бірінші негізінде мынандай мотоцикл сұраған болатынсың, енді Лилиді шығарып бердің, база жоқ. Так, енді үшінші тілегің қандай? Болды, Франклин, рахмет. Болды, басқа тілегім жоқ, сосын айтсам бола ма? Мәссаған, енді сен Лилимен бірге ойнауға кетейін деп жатсың ба? Оған сыйлаған жақсы мынау сыйлықтарым ұнап кеткен сияқты. Ал ендеше жоп барып өзің ойнай беріңдер, мәссаған достар. Ал мен мына жаққа кеттім, бұлар ақырында өздері жақсы сөйлесіп танысып алсын. Рахмет, Франклин. Иә, жоп, база жоқ, мәссаған достар. Бүгін енді жопқа өзінің сыңарын шығарып бердік. Ал енді мен қазір оның барлық тілектерін орындап біткен сияқтымын. Оның соңғы тілегі қалды, бірақ оған қандай тілек екенін ол айтқан жоқ. Ендеше оны келесі видеода орындайтын боламыз. Ал ендеше қазір кеттім. Ал достар, біздің бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Сендер болсаңдар, осы видеоға міндетті түрде
видеолайктарыңды басып жіберіңдер. Содан кейін астында қызыл подписка кнопкасын, сыр кнопкаға айналдыруды ұмытпаңдар достар. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.